Ал Өскеменде қоғамдық көліктер тоқтап қалуы мүмкін. Қаладағы тасымалмен айналысатын 6 ірі компания салық органдарына 4,5 миллиард теңге қарыз. Облыстық кірістер департаменті бұл автопарктер соңғы бірнеше жылда қосымша құн және корпоративтік табыс салығын төлемей келгендігін анықтаған. Енді берешектерін қайтармаса олардың есепшоттары бұғатталады. Қос тараптың уәжін әріптесім Олжас Керейхан тыңдап қайтты. Өскемендегі ірі автопарк басшылары қазір үрей құшағында жүр. Қаладағы негізгі бағыттарға қатынайтын жүздеген автобусы бар. Тасымалдаушы компания банкрот болудың алдында тұр. Автобус паркі директоры Марат Қалиловтың айтуынша, соңғы 5 жылда мемлекеттік баж салығын төлеу туралы міндет қойылмаған. Бүгінде төленбеген ол қарыз 1 миллиард теңгеге жеткен. Алайда тасымалдаушы компания қаржылық қадағалау органының бұл есебімен мүлде келіспей отыр. При рассмотрении тарифа жолақысын немесе басқа да тарифті талқылау кезінде салық органдарының мамандары да қатысады. Сол кезде олардың тарапынан қосымша құн салығы мен корпоративтік салықтан түсетін пайданы тарифке қосу туралы мүлдем айтылған жоқ. Ал қала әкімдігі де қосымша табысты тарифке қосып есептеуді ескерткен. Тасымал тарифінен түсетін пайдаға байланысты салық органдарының қырына қазір 6 компания ілініп отыр. Кірістер департаментінің аудит мамандары автобус парктерінің басшылары дұрыс қаржылық есептеулер жүргізе алмадық дегенге мүлде сенбейді. Өйткені қаладағы автобус парктерінің бәрі жолаушы тасымалдауда жеке кәсіпкерлерге жалға көлік беріп тиыннан теңге сауып отыр. Салықтан жеңілдетілген жолмен, яғни жалпы табыстың 3% ғана төлейді. Салық міндеттемелерді айқындау нормалары, көлемдері, оның ставкалары дейді ғой, солардың бәрін қосып алғанда заң нормалары көп бұзылғаны анықталып отыр. Жеке кәсіпкерлерді делдал ретінде жалғалмай жұмыс істеу автобус парктеріне тиімсіз. Өйткені қазіргі салық заңнамасы бойынша тасымалдаушы компания жауапкершілігі шектеулі серіктестік ретінде тіркелсе, жалпы табысының 20%-нан салық төлейді. Ал жеке кәсіпкер болса 3%. Сондықтан заңнамадағы осы айырмашылықты жеңілдету үшін облыстағы кәсіпкерлер палатасы кірістер комитетіне хат жолдаған. Скоро будет год, как на комитет. Біз өткен жылы ақпанның 5-інде мемлекеттік кірістер комитетіне тасымалдаушылар атынан шағым бергенбіз. Бір жыл болды, әлі жауап жоқ. Енді мәселе осылай созыла берсе, салық органдары тасымалдаушы компаниялардың есепшоттарын бір жолата бұғаттап тастайды. Тасымалдаушы компаниялар салықтан жеңілдік жасалса, мемлекеттен берілетін субсидиядан да бас тартып, жолақы бағасын бір қалып ұстауға уәде беріп отыр. Ал автобус парктері мен өңірлік кірістер департаменті арасындағы 4,5 миллиард теңгеге қатысты салық дауы қалай шешілетіні әзірге белгісіз. Өскеменнен Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, қорытынды жаңалықтар.